Жұлдыз жорамал. Армысыз, тыңдарман! Назарларыңызға бүгін 24 ақпанға арналған жұлдыз жорамалын ұсынамыз. Тоқты. Өзіңізге демалуға мүмкіндік беріңіз. Егер сіз біреудің үстінен билік етемін деп ойласаңыз, өз бұйрығыңызды асыра орындамаңыз. Бүгінгі тіпті кішкентай қателіктеріңізді де ешкім кешірмейді. Сол үшін әр ісіңізді ойланып жасаңыз. Торпақ. Жақсы көңіл күй сізге қанат сыйлайды. Бүгінде торпақтар болып жатқан оқиғалардың шегінде қала алмайды. Ол белсенді болу керек. Жақын адамыңызбен жанжал ұзақ уақыт бойы сізді ренжітеді. Егіздер. Егер сіздің кез келген жарысқа қатысуға мүмкіндігіңіз болса, бас тартпаңыз, өйткені бүгінде егіздер сөзсіз жеңімпаз. Өзіңізге жағымды ұсақ нәрсе болса да, оны жоққа шығармаңыз, пайдасын ойлаңыз. Шаян. Шаяндар үшін бүгін түнді тыныш жағдайда өткізу пайдалы, мысалы, теледидар алдында немесе кітап оқып. Барлығына уақыт болу үшін күндеріңізді дұрыс жоспарлауыңыз керек. Арыстан. Өзіңізді қызықтырған нәрсені жасаңыз. Караокеде ән айту арыстандар үшін пайдалы болады. Бикеш. Адалдық пен табандылығыңыз көп ұзамай өз жемісін береді. Егер сіз өзіңіздің идеяңызды ақымақтық деп санасаңыз, кейін күлкіге қалмау үшін бұл сезімдеріңізді елемеңіз. Таразы. Бүгін сізге қалаған нәрсені жасауға рұқсат. Таразыларға олардың армандарына жетелейтін кем дегенде бір зат болса да істеу пайдалы болады. Сары шаян. Бүгін кез келген ұсыныспен бастыққа сенімді түрде бара аласыз. Ол сізді тыңдайды, түсінеді және қолдайды. Бүгін сәттілікті тек сырттай байқауға болады. Мерген. Бүгін мергендердің кішкентай еркелігі жақын адамдарға тиеді. Егер сізге ұсыныс түссе, бірден жауап бермеңіз, мұқият ойлануыңыз керек. Тау ешкі. Күлкі өмірді ұзартады, сонымен қатар бүгінгі қиын оқиғалардан өтуге көмектеседі. Сондықтан әрдайым күліп, көңілді болып жүріңіз. Су құйғыш. Бүгінгі күні суқұйғыштар өзін өзі алдамауы керек. Бәрі көрінгеннен әлдеқайда оңай. Суқұйғыштарда ұсақ материалдық шығындар болуы мүмкін. Балықтар. Ұрыс керістен аулақ болыңыз, ешкіммен жанжалдаспаңыз. Өзіңізбен өзіңіз болыңыз. Жақсылап демалып, тынығып, ертерек ұйқыға жатыңыз. 24 ақпанға арналған жұлдыз жорамалымыз осындай. Жұлдыздарыңыз жарық болсын. Жұлдыз жорамал.